мерекелердің арасында әрине шаралар жан-жақты деп айтуға болады. Олардың арасында классика жағынан да, эстрада жағынан да, спорт жағынан да, ұлттық спорт, ұлттық әншілеріміздің де концерттерін, шығармаларын тамашалауға болады деп айталамын. Астана күніне орай қандай концерттер өтеді және ашық алаңдарда не өтеді? Шілденің 4-ті, 5-ті, 6 күндері көптеген өтетін іс-шаралардың арасында біздің белгілі композитор Нұрғиса Атлендиевтің 90 жылдығына арналған концерті, және де белгілі классикалық Эльдиева квартетінің концертіне дайындалудамыз. Түрік халқынан келген инструменталды әртүрлі аспаптармен келген топ болатын. Сол жерде пирамиданың жанында үлкен іс-шара болған, сол өте қатты есімде қалды. Ая, Астана арена. Сол жақтағы ұнады. Шетел жұлдыздарының концерттері. Астана күніне орай Нұржол желек жолында ең бірінші тұңғыш халықаралық Астана арт фестивалі өтеді. Ол фестивальдің ең басты мақсаты заманауи өнерді, Қазақстанның архитектурасын, дизайнге арналған. Фестивальдің территориясы үлкен үш бөлімге бөлінген. Әрбір бөлім жел энергетикасы, күн энергетикасы және су энергетикасына арналған. Энергетика қалай дамиды, жел энергетикасы қалай жұмыс істейді, және де күн су энергетикасын қалай адам табады деген сұрақтарға жауап бере алады. Астана күні 7-сіне дейін Құда қаласы осында өтетін барлық іс-шараларын куәсі болатын шығарымызды ойлап тұрмын. Достарыммен бірге осы Астана күнінде бірге болғым келеді. Осы жылы 2-ші халықаралық сиқыршылар фестивалі өтеді. Magic Астана деген бейбітшілік және келісім сарайында 5-6 шілдеде сағат 19:00-де. Осы жылдың ерекшесі басқа сиқыршылар. Әрбір жерден келіп жатқан Корея, Жапония, Франция, біздің Қазақстаннан да болады. Жылы қайталатын сиқыршылардың ішінде болса, Сафроневтар ағайындар болады. Бірақ олар мүлдем жаңа шоуға келіп жатыр. Жаңа бағдарлама, жаңа пара программасына келесі. Сол жақ жағалауды өте қатты жақсы көрем, себебі бұл жер өте әдемі, және нағыз Астананың көркін көрсететін аймақ болып келеді. Бәйтеректің айналасы? Көрмесе ханчатырдың айналасы жан-жағы солымайды, ханчатырдың іші. Мен енді өнер адамы болғанда кейін негізі көп уақытым театрмен мына өнер университетінің ішінде өтеді. Театрда өзімнің білген ойнағандарымды, рөлдерімді ойнап жатам. Ал университетте сол жинаған тәжірибемді өзім мына балаларға беруге тырысып жатырмын.